Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlarмен sport жаңалықтары videoni бастамас burun arnaga tirkelemiz, videoga like basamiz, kommentariy жазamiz. Eng so'nggi жаңалықтарды тек sizlarga жеткізіп тұрмыз достар. Қолдау күтіп, подписация күтіп қаламыз. Janibek Golovkinмен салыстыруға қатысты сұраққа жауап берді. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Janibek Alimxanұлы орта салмақтың мықтылары өзінің қашатынын кезекті рет айтты. Астанада өткен баспасөз мәслихаты кезінде журналистер одан өзге қазақстандық Геннадий Головкиннің карьерасындағы жағдайға ұқсастық туралы сұрады деп хабарлайды. Ұқсас жағдай, бірақ негізінде бір боксшы екіншісінен ешқашан қорқпайды. Олар біздің стилден қорқады деп ойлаймын, деді Janibek. 5 сәуірде Alimxanұлы Астанада IBF рейтингінде 7-ші орында тұрған жеңілмеген франциялық боксшы Ануэль Негамиссинмен айқасатынын еске салайық. Бетербиевті жеңгеннен Бивол келесі қарсыласын таңдады. Жартылай ауыр салмақта әлемнің абсолют чемпионы Дмитрий Бивол отандасы Артур Бетербиевтің жеңгеннен кейін келесі қарсыласы кім болатынын айтты деп хабарлайды. Канело: Артур Бетербиев және Дэвид Бенавидестің бөлек, мен Калум Смитті атар едім, ол да белбеуге үміткер. Түрк Әл-Әш-Шейх менен бірінші ауыр салмақта жекпе-жек өткізу туралы сұраған. Мұндай да болады, деді Бивол Boxing News YouTube арнасы берген сұхбатында. Бивол 4 белбеуден Бетербиевті тартып алды. 22 ақпан Эретті Сауди Арабиясы Бивол төршілерден бөлек шешіммен Бетербиевті жеңіп, қазан айындағы жеңілісі үшін қарымтасын алды. Ал Артур үшін бұл карьерасындағы алғашқы жеңіліс болды. Сіздермен спорт жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең соңғы жаңалықтар тек қана бізде болады.